Қызық менің қалам, маған бұл сәттен туған ұнайды. Көктегі күнім секілдім, жердегі ыстық мекенім. Мен өзімнің қаламды жақсы көрем. Мен Шымкент қаласын қатты жақсы көрем. Мен өз қаламды жақсы. Шымкентпен жүрегіммен жақсы көремін. Мен өз қаламның кішкентай қорғаушысымын. Шымкенттің кереметін түсінеді, Шымкентте өмір сүрген адам ғана. Шымкентке қарап өлшенеді қазақтың қаншалықты өскендігі.